жалпы мен жана қойылған сұрақтар мен мынау министріміздің жауабын тыңдап саралап жатырмын да, бірде бір рет жемқорлық туралы айтылмады сөзінде министр мынау Арман Абайұлы Шаққалиевтің сөзінде. Ал сауда саясатында олигополия туралы министр бір-ақ рет айтты сөзінде. Басынан бастап саралап отырмын. Осыған байланысты мен бір ғана мысал келтірейін деп отырмын. Мынау Қазақстан мен Қырғызстан арасында тауар айналымының көбейту үшін мынау Қарасу және Ақтілек деген автокөлік өткізу пунктілерінде индустриалдық сауда логистикалық кешендерін құру жоспарланған. Барлықтарымыз білеміз, қағаздар, әріптестер, сіздер қолдарыңызға түсті. Оның обороты 2 миллиард ақш доллары. Индустриалдық логистикалық кешендерді орналастыру үшін жерді беріп жіберген, дайындап қойған. Оны енді мынау суретін қарасаңыздар, мен мына жерде 3.6 квадрат километр аумақты алады индустриалдық логистикалық кешен. Бірақ та менің қолымда бір ақпарат бар. Ол жобаны іске асыратын Joint Technologies жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Ал Joint Technologies жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің құрылтайшысы Кипрос жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Ал Кипростың құрылтайшысы Тимур Күлебаев. Ең қызығы, жер кодексінің 23-ші бабының бірде бір тармақшасына сәйкес, мемлекеттік шекара белдеулерінде жерлерді жеке меншікке және жер пайдалану құқығына берілуге тыйым салынған. Бұл жер кодексінің 23-ші бабында жазылған. Жол берілетін тек қана ауыл шаруашылық мақсатына жерлер. Ал бұл мемлекеттік жаңағы логистикалық хабтың орналасқаны бұл шекара белдеу екеніне күмән жоқ. Себебі жаңағы шекара белдеулерін белгілеу туралы нөмір 356-ші 16 сәуір 2014 жылғы үкіметтің қаулысына сәйкес Қырғызстанмен шекара белдеуінің ені 100 метр болу керек. Ал мынау логистикалық хабтың шекараға дейін арақашықтығы 5-10 метр. Енді үкіметтің келісім шарты әлі бекітілмеген, ратификацияланбаған. Егер ратификацияланса, мұндай жағдайларда бұл Қазақстанның заңнамасына басым құқығы бар. Бірақ та ең түсінбейтін нәрсем, қалай мынау сауда министрлігі жер кодексінің 23-ші бабын бұза отырып, осындай шекара белдеулерінде үлкен логистикалық хабты орналастырып отыр. Ол бір. Екіншіден, министр мырза олигополияны алдын алу үшін бір сөзінде, біз логистикалық хабтарды шекаран маңында орналастырып жатырмыз дейміз. Бірақ логистикалық хабты шекара маңында олигополияны алдын алу үшін, сіздер сол логистикалық хабты орналастыру үшін және құру үшін сол олигархтардың біреуіне беріп жатырсыз. Сонда Күлебаевтың басқа инвестор табылмады ма? Біз жаңа Қазақстан дейміз, жаңа Қазақстан аясында активтерді қайтару туралы заң жобаны қабылдадық. Ал енді мынан тірлікпен енді біз үлкен логистикалық хабты 3.5 квадрат километр көлемінде 3 логистикалық хабты шекара белдеуінде орналастырамыз. Сондықтан да ең біріншіден сауда саясатын, сауда айналымын көтерген кезде бірінші жемқорлық пен олигополиядан бастау керек. Рахмет.